діни бірлестіктердің қаржы шаруашылық қызметін заң талаптарына сай ретке келтіру керек. Бүгін Астанада өткен Қазақстан дінтанушыларының екінші форумында Дін істері агенттігінің төрағасы Қайрат Лама Шәріп осылай деді. Оның айтуынша көптеген діни бірлестік өкілдерінің қолымен бірнеше қылмыстық істер жасалған. Соның бір мысалы 2010 жылдың қыркүйегінде Алматы әуежайында Благодать шіркеуінің пасторы Ким Сам Сон тәртіп сақшыларының қолына түскен болатын. Тексеру кезінде одан декларацияланбаған 130 мың доллар табылды. Бұдан кейін басқа да діни бірлестіктердің қаржылық қызметінің айқындығына қалайша күмәнданбайсың? Форумда көтерілген маңызды мәселелер жайлы тілшіміз Алмат Әбдіраман айтсын. Елімізде 17 конфессияға жататын 3088 діни бірлестік қайта тіркелді. Оның 2228-і Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты мешіт, 269-ы православтар шіркеуі, ал бұрын болған 26 иудаизм бірлестігінің небәрі 4-еуі ғана тіркеуден өтті. Сөйтіп шарадан кейін олардың саны 32%-ға кеміді. Бұған діни бірлестіктердің тарауы, діни топтар санының аздығы мен іс жүзінде жұмыс жүргізбегендігі себеп. Христово братство, соңғы өсиет шіркеуі, Альжан дом спасения, христиан ғылым шіркеуі сияқты діни бірлестіктер бар. Бұдан басқа осы уақытқа дейін жұмыс деп келген кейбір діни бірлестіктер өз құрылтай құжаттарына байланысты дінтану сараптамасының теріс қорытындысын алды. Олар саентология шіркеуі, бірігу шіркеуі, Ахмадия жамағаты, рухани жол және тағы басқалар. Жеңілген қашанда жетекке жеңіл екенін ескерсек, ғаламторда құмырсқадай қаптаған экстремистік порталдардың қармағына ілінген жеткіншектер бейбіт күнде жихад деп желпініп жүр. Бейкүнә жұрттың қанын төгіп, жаның жәннатта жай табады дейтін жихадшылардың көздеген көзірлері де осы жастар. Алланың дін жолындағы қаза тапса, ол шахид болады. Шахид о дүниенің барлық игіліктеріне бөленіп, хор қыздары қызмет ететін жұмаққа жетеді деп қызықтырылады. Әбжылан діни топтар жастарды арбау үшін тіпті білім беру курстары мен қайырымдылық әрі материалдық игіліктер ұсынады. Сондықтан мұндай мысық тілеу миссионерлердің әккі айла әрекеттері бұдан былай заңмен шектеледі. Ал жастарды экстремистік пиғылдан сақтандыру бағытында назар салатты сайт ашылмақ. Еліміздің аумағына келген көптеген діни ұйымдар осы дінді пайдаланып кейбіреулері бизнес жасағысы келгендері болды. Тіпті кейбіреулері осы біздің елдегі тұрақтылықты бұзуға деген бір ниеттерін көрсеткендей болды. Осы жаңа заңның жобасында осындай дінімдердің барлықтарының жұмысына шектеу қойылғаны, бұл осы Қазақстандағы отандық үлкен діни бірлестік болып табылатын Қазақстан мұсылман діни басқармасының үлкен бір қанағаттандырды деп мен өзім айта аламын. Жаңа заңды православтар жақсы қабылдады. Расында да солай. Бұл қайта тіркеу қоғамның сұранысына орай жасалған қадам. Баласының амандығын жастардың жат діни ағымдардың жетегінде кетпеуін қалаған қалың бұқараны қалауы десек дұрыс сол. Агенттік төрағасының айтуынша, кейбір дін адамдары үшін діни қызмет ету мол табыс әкелетін бизнеске айналған. Сондықтан ресми тіркелген діни бірлестіктер қаржылық қызметтерін бүгіп, бүркемелемеу керек. Олар қаржы көздері туралы ақпаратты ашық жариялау арқылы тұрғындардың діни бірлестіктерге деген дұрыс көзқарас қалыптастыруларына септігін тигізеді. Алмат Әбдіраман, Жасұлан Жақсай, Ұлттық арна.